Ассалаумағалейкум қазақ елі, қымбатты желі көрермен, бейсеннің берекелі таңында өздеріңізбен қайта қауышқанымызға шын жүректен қуаныштымыз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Арайла батқан әр таңмен оянған көрермендерге тағы да қайырлы таң дейміз. Осы әсем әуеннен кейін келесі кезекті ауа райы болжамына берейік. Назарларыңызға 19-шы желтоқсан бейсенбі күніне арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Тарбағатайда күн ашық, күндіз 13 градус нөлден төмен, түнде 12 градус нөлден төмен. Бесқарағайда күн ашық, күндіз 13 градус нөлден төмен, түнде 8 градус нөлден төмен. Бородулихада күн ала бұлтты, күндіз 11 градус суық, түнде 8 градус суық. Көкпектіде күн ала бұлтты, күндіз 12 градус суық, түнде 14 градус суық. Жармада күн ала бұлтты, қар жауы ықтимал, күндіз 9 градус нөлден төмен, түнде 10 градус нөлден төмен. Үржарда күн ашық, күндіз 7 градус нөлден төмен, түнде 5 градус нөлден төмен. Аягөзде қар жауы ықтимал, күндіз 14 градус суық, түнде 15 градус суық. Семейде күн ашық, күндіз 11 градус нөлден төмен, түнде 8 градус нөлден төмен, түнде қар жауы ықтимал. Қымбатты телекөрермен, ауа райы болжамының айтуынша, ертеңгі күн суық болмақ, олай болса жылы киініп, денсаулықтарыңызға абай болуға кеңес береміз. Ал енді бүгін бізге қонаққа келіп отырған Қазақстан студенттер альянсының мүшелері Аслан Қуанышлы және Темірлан Мақсатұлы. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Көңіл күйлеріңіз қалай? Көңіл күй өте керемет. Бүгінгі студияларыңызға шақырып, қонақ қылып жатқандарыңызға үлкен алғыс білдіремін. Барша Семей қаласының тұрғындарына, барша отандастарымызға қайырлы таң дейміз. Сұхбаттасуға дайынсыздар ғой. Болды, тамаша. Енді сіздерге біздің дәстүрлі сұрағымызды қоя кетейік. Күндеріңізді қалай бастайсыздар? Жалпы өзім күнімді ең алдымен бір стакан судан бастаймын. Не себепті десеңіздер, жалпы адам күнде 2 литр су ішу керек дейді ғой. Сол себепті организмді тазалау үшін бір стакан судан және таңғы жаттығулардан бастаймын. Одан кейін ары қарай сол жаңағы өзімнің күн тәртібім бойынша күнімді тамаша өткіземін деп айтсам болады. Бізде таңғы жаттығумен бастап, ары қарай сабаққа барамыз. Сабақтан кейін осы Қазақстан студенттер альянсының жұмысымен, кезекті жоспармен жұмысты атқарып, күнді солай аяқтап, солай тәмамдаймыз. Түсінікті. Енді Қазақстан студенттер альянсына АСК деп айта берсек болатын шығар, иә? Биыл 15 жыл толып жатыр екен және де осыған орай елордамызда сіздерде жиналыс болыпты. Осы жайлы айта кетсеңіздер, қалай өтті, не болды? Жалпы міне Қазақстан студенттер альянсының 15 жылдық мерейтойын 2020 жылы баршамыз бірге атап өтетін боламыз. Елордамызда бізде жыл сайын өтетін 16-шы, биыл 16-шы шақырылым өткен болатын. Жалпы шақырылымның басты мақсаты әрбір өңірдегі белсенді жастардың Қазақстан студенттер альянсының мүшелерінің атқарып жатқан жұмыстарымен танысу, олардың жеткен нәтижесін және олардың істеген жұмыстарын бағалау болып табылады. Сонымен қатар 16-шы шақырылыммен бірге бізде комитет басшылары, әрбір оқу орнының, жоғарғы оқу орындарының комитет басшыларының бірінші съезі өткен болатын. Шақырылым біз үшін шын керек Семей жастары үшін өте бір табысты шақырылым болды десек болады. Семей қаласының Қазақстан студенттер альянсы 14 өңірдің ішінен бірінші жаңағы үздік штат номинациясы бойынша үздіктердің қатарына қосылып, айтулы жүлдені қанжығамызға байлап келдік десек. Құттықтап қойсақ та болады екен, иә? Енді біздің орта жастағы, егде жастағы көрермендерімізге түсінікті болу үшін АСК немен айналысады? Неге оның аталуы осылай? Сол жайлы толығырақ айтып кетсеңіз. Қазақстан студенттер альянсы ең алдымен жалпы студенттердің мүддесін қорғайтын ұйым болып табылады және сонымен қатар әрбір жастың студенттің уақытын тиімді пайдалануға мүмкіндік беретін ұйым. Яғни біз тікелей студент жастармен жұмыс жасаймыз. Студенттердің бір жерде правасы тапталып қалмау үшін, бір жерде олардың сөзін үкімет басшылары құлақтарына ілмей қалмау үшін, студенттердің проблемасын үкіметке жеткізу үшін, студенттердің қай жағдайын ең алдымен ойлайтын ұйымның қазіргі таңда бірегей болып табамыз. Қазақстан студенттер альянсы аталуы да сол себепті болып табылады. Енді мынандай іс атқаруымыз керек деген сияқты айтуы дүние оңай, бірақ та оны іспен дәлелдеу бір бөлек, иә? Осы таңға дейін сіздер 2,5 жыл болды жұмыс істегендеріңізге. Нақты қандай дүние істедіңіздер? Жақсы. 2,5 жылдың ішінде жалпы біздің кіргенімізге 2,5 жыл болды, ал Қазақстан студенттер альянсына 15 жыл болды. 15 жылдың ішінде
Биыл міне ата кететін болсақ, бізде республикалық штабтың көшбасшысы Ілияс Нұрболұлының бастамасы бойынша мына студент жастардың, волонтер жастардың шәкіртақысын 25%-ға көтерілу ұсынылған болатын. Бұл жаңағы үкімет басшысына, мемлекет басшысына қолдау тауып, 2020 жылдан бастап шәкіртақыға 25% жаңағыдай қосылатын болып табылып жатыр. Ол да біздің міне биылғы жылда жеткен жетістігіміз, бастамамыздың бірі. Айбек пен сіздің сөзіңізді осы жерде бөлейін, осыған қатысты шәкіртақыға 25%-ға көтеру жайында, осы жылы студенттердің арасында өте көп дау туып жатыр. Не себепті? Шәкіртақыны көтергеннен қарағанда оқушылардың платный ақылы неде оқитын, түрде оқитындардың ақшасын түсірмеске деген. Ол жағында жаңа біз студенттер, біздің жеке парақшамызға болсын, бізге де болсын айтып жатыр. Оның барлығын енді біз болашақта қарастырып, тағы да мүмкіндіктер болып жатса, үкімет басшылығына жеткіземіз деген ойдамын. Сонымен қатар енді жаңағы Семей қаласының Қазақстан студенттер альянсының жұмысына тоқтала кететін болсақ, Семей қаласының Қазақстан студенттер альянсы тікелей ішкі саясат бөлімі. Жастар орталығымен тікелей жұмыс жасаймыз. Ол кісілердің жаңағы біз ол кісілерге өз бастамаларымызды ұсынамыз, ол кісілер бізге қолдау білдіреді, сол арқылы түрлі іс шаралар өтіп жатыр. Оның ішінде жақында ғана бізде Семей қаласында аталмыш мерекелердің бірі Вембал аталып өтті. Вембал биылғы ерекшелігі, өткен жылғы Вембалдарына қарағанда бізде Семей қаласының жастары ең алдымен ана латын алфавит, латын қарпіне көшуді қолдады. Өйткені Вембалында барлық жаңағыдай жазылымдар, мысалы жюрилардың алдындағы қағаздардың барлығында, мақтау қағаздарында, сертификаттардың барлығында латын қарпімен жазылған болады. Сол ерекшелігімен біз айтып өте алатын боламыз. Сонымен қатар біздің студенттер таза сессия акциясына да белсенді қатысады. Әртүрлі іс шараларға, мысалы 16 желтоқсанға байланысты қандай іс шара өтті дейтін болсаңыздар, 16 желтоқсанға байланысты ішкі саясат пен жастар орталығымен бірігіп қаладағы азаматшылар барлығымыз гүл шоқтарын қою рәсімін өткіздік. Сонымен бөлек қазір Шәкәрім шаңырағы Шәңгәрім атындағы университетте есте жазудан 16 желтоқсанға байланысты кішігірім конкурс өтіп жатыр. Оның барлығы әрине студенттердің қатысуымен. Айта кетсек болады. Рахмет. Аслан, енді сізден сұрағым келіп отыр, осы ұйымға кіру бастамасы қалай басталды? Ұйымға кіру бастамасы бірінші курс кезінде әрине қызығушылықпен басталған болатын. Одан кейін осы Қазақстан студенттер альянсынан студенттерге беретін үлесі, қосатын үлесі және де студенттерге беріп жатқан тәрбиесіне қарап осы АСК-да өзімнің бір орнымды тапқандай болдым. Себебі студенттердің жеке, бұл біз барша студенттермен жұмыс істегеннен кейін жеке құқықтарын қорғау туралы мәселеге қарастырамыз. Құқығы ең бірінші жатақхана мәселесіне көп көңіл бөлдік осы Шәкәрім университетте оқығаннан кейін. Бізде жатақханадағы студенттерге әрдайым жатақханадағы тәртіпті және жатақханадағы студенттердің өзінің проблемаларын сұрау арқылы біз солармен жұмыс істеу және ол жұмыстың ең бірінші жақсы жағы ол анонимді жұмыс істейміз. Бізге берілген студенттердің мысалға мағлұматымен біз онымен жұмыс істеу арқылы сол студенттердің кім екенін айтпай, соның алдын ала ол студенттердің жағдайын жақсарту үшін жұмыстар жасау жұмыс. Енді сіздердің осы ұйымдарыңызға кіруге іріктеу қалай жүргізіледі? Бізде қалада қазіргі таңда 4 жоғары оқу орнымен қатар 10-ға жуық әрбір колледжде біздің штабтарымыз орналасқан. Сол штабтардың жеке-жеке лидерлары бар, сол кісілер өздері іріктеу кезеңін өткізетін болады. Әрине ол іріктеуді критериялар қоямыз, есептесеңіздер кез келген студентті біз қатарымызға қоса алмаймыз. Бізге керек перспективасы бар, ынтасы бар, осындай мен студенттерге пайдамды тигізсем деген жалпы жастардың біз өз арасында іріктеу өткізетін боламыз. Сол арқылы қатарымызға қосылып алады. Ол әрине жылдың басында өтетін болады, сонымен жылдың аяғында тағы бір іріктеу өткіземіз. Бұл жағы түсінікті. Енді қазіргі таңда осы АСК ұйымында қанша азамат жұмыс атқарады? АСК-да қазіргі таңда бізде жалпы горштаб, әрбір өңірде, әрбір қалалық штаб, сонымен қатар әрбір оқу орындағы штабтардың ішіндегі ең бір бет қаймақтары деген 700-ге тақау студентіміз бар. Бұл бет қаймақтары. Ал енді тағы да ниет білдіріп, енді қатарымызға қосылып жатқан студенттердің саны өте көп. Енді сіздерде осы ұйымда статистика немесе план деген жүргізіле ме? Мысалға, былтыр біз былай жұмыс істедік, енді биылғы жылы біз алдағы жоспарларымыз бар, осындай істі атқаруға тиіспіз деген сияқты. Жақсы. Жаңағы Аслан айтып жатыр, толықтыра кетейін. Мысалы, бізде жаңағы республикалық штабпен бірге қатар жұмыс жасадық. Әрбір өңірде, әрбір жатақханада біз жаңағы апрош жүргіздік.
тікелей студенттерге апрош жүргізген болатынбыз. Жатақхананың ішіндегі проблемалар, жатақханадағы жаңағыдай қызметкерлердің олармен қалай қарым-қатынас ұстайтын сол жайлы біз жаңағыдай анонимді апрош жүргіздік. Соның арқасында бірталай жатақханада мәселе шешілді деп айтуға болады. Бізде статистика бойынша жалпы өткен жылғы жұмысымыз, биылғы жұмысымыз дейміз, 2019 жылы жоғары деңгейде, өйткені жаңағыдай өзіңіз естіп отырғандарыңыздай үздік штабты алып келіп отырмыз. Соның барлығы жоғары деңгейде жұмыстың нәтижесі деп ойлаймын. 2020 жылға біз жоспар дайындап қойдық. Ол жоспарды біз ең алдымен әрбір оқу орнына жинап аламыз. Сол арқылы қалалық штабтың жоспарын құрамыз. Оның барын согласуында біз жастар орталығымен бірлесіп, әрі қарай өз жұмысымызды жоспар бойынша жүйелі түрде өткіземіз. Енді сіздерге жеке бастарыңызға сұрақ қойғым келіп отыр. Осы ұйымға кірердің алдында, яғни осындай жұмыстар жасалу керек екенін сіз білдіңіз. Енді сіздердің ата-аналарыңыздың тарапынан, балам, уақытыңды бекер кетірме, бұл деген артық проблема саған не керек деген секілді комментарийлер айтылды ма? Я жалпы айтылған болатын, сен универде жүрсің ғой, сабағыңды ғана оқы, ондай активистік өмір не керек деп айтылған болатын. Мен үйдегілерге жоқ, мамам ондайға қатысып жүрген жоқпын деп айтып, бірақ сонда да АСК-ның құрамында болған болатын. Жалпы ол ана үйдегілер білмесе де, бірақ өзімнің ішімде ол универдің ішінде болса да өзіме қызықты болып көрінді. Және ондай критерийге басында мамаға үйдегі туысқандарға жақсылап түсіндірдім. Осылай осылай маған осындай көмегін береді, осындай жерде өзімді жақсы жерден көрсетіп жүрмін деп. Және оған басында қарсы болды, бірақ жеткен жетістіктеріме қарап, осы жақында осы жаңа айтып кеткен 16-шы шақырылымда бүкіл Қазақстан студенттер альянсының республикалық штаб бойынша медальмен ие болған болатынбыз медальға. Сол медальді көрген кездің өзінде де үйдегілерім, туған туыстарым барлығы қуанып, ай сен осы босқа жүрмепсің ғой деген шешімге келді толықтай. Сондықтан қазір мысалға 3-ші курс оқысам да 4-ші курсқа шейін тағы да біраз жетістіктерге жетуге және де біраз шыңдарды бағындыруға өзімді үлесімді қосып жұмыс атқарамыз. Енді сіздер осы АСК ұйымының бетке ұстар азаматтардың бірісіздер, иә? Осы ұйымда жоқ студенттерге осы ретте бір тамаша кішігірім жарнама жасай аласыздар ма? Жақсы, жасай жарнама. Қазақстан студенттер альянсы, енді кейбіреу ойлауы мүмкін, басқа ұйымдар енді көбінесе жаңағы үкіметпен бірге жұмыс жасағаннан кейін, ой ол официально, ой ондай ертең жиналыстан жиналыс массовка ретінде жүрегіміз ауырды, ол уақытымызды тек өткізу деп ойлауы мүмкін. Енді көп студенттердің қатарында жүргеннен кейін сондай естіп жатамын өз басым. Бірақ ең алдымен ол уақытын текке өткізу емес, ең алдымен ол жаңағыдай өзіңнің неңді кеңейту, круг общения дейді ғой былайша айтқанда, сол өзіңнің кругозорыңды кеңейту деп білемін, во-первых. Екіншіден бізде енді әртүрлі акциялар, жаңағыдай лагерьлер, түрлі сыйлықтар өтіп жатқан кезде оның барлығын біз за счет өзіміздің оқу орнымыздың, за счет үкіметтің арқасында тегіннен тегін, мысалы лагерьларға, ол лагерьларды біз текке бармаймыз, ол жақта түрлі тренингтер өтеді, осындай жастар саясатын дамытуға байланысты, студенттердің тұлға ретінде қалыптасуына байланысты, сол сияқты әртүрлі тренингтерге қатысу арқылы ең алдымен біз жеке басымызды жаңағыдай тұлға ретінде қалыптасуға өз үлесімізді қосамыз. Сондықтан біздің қатарымызға қосыларыңыз келсе, әрине бізге кезеген уақытта парақшамызға тіркеліп, бізге жазып, бізбен бірге осындай студенттік шақтың қызықты сәтін өткізуге мүмкіндіктеріңіз бар. Біздің қатарымызға қосылыңыздар. Тамаша, жарнама деген осындай болу керек сияқты айтып отыр, иә? Иә. Енді айтып жатырсыздар ғой, 2020-да бізде 15 жылдық деп. Осы 15 жылдықтарыңызда қойылған нақты-нақты қандай жоспарларыңыз бар? 15 жылдыққа байланысты бізде енді бір талай проектілер бар. Оның енді бір аса бір айта кететін проект, бұйырса міне ұлы Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына байланысты осы Семей қаласында Абай шетінде бүкіл Қазақстанның студенттерін жинап экскурсия өткізсек па деген үлкен алдағы жоспар қойып отырмыз. Оны енді іс жүзінде көре жатарсыздар. Сонымен қатар тағы да айта кететін болсақ, біздің қатарымызды одан әрмен кеңейту, қатарымызға тағы да белсенді студенттер болса, тағы да ашылмай жатқан оқу орындар болса, солардың әрбірінде біздің штабтарды ашып кеңінен жұмыс жасасақ па деген ойдамыз. Айта берсек шынымен проекттер жеткілікті. Осы сіздердің проекттарыңызға тікелей сіздерге көмек беретін десек те, қолдау көрсететін десек те кім? Әрине, бізге ең алдымен шыны керек қазіргі таңда қолдау білдіретін, көмек беретін ішкі саясаткер жастар орталығы. Бізге тікелей қолдау білдіріп жатқан осы жаңағыдай ішкі саясатпен бөлім жастар орталығы. Енді сұрақ қояйын, Аслан өзіңізден бастайық, иә? Негізі қай саланың маманы игерілерсіздер өздеріңіз?
Негізгі бейтіп шынын айтқанда, қоршаған ортаны қорғау, яғни МЧС пожарниктің өзім жалпы. Бірақ істеп жатқан ісім, оған сәйкес келмейтін мамандық. Және мен жалпы мамандыққа байланысты емес, универдегі активистік жаққа көңіл бөлгеннен кейін, уже мамандық емес, осындай ішкі саясатпен және қоғаммен, студенттермен жұмыс істейтінге қарай, сондай жақтан жұмысты неғұрлым осы жақтан іздеп жүрмін. Осы ретте мынандай сұрақ туады, сіз мамандық таңдаудан қателескен жоқсыз ба? Жоқ, мен мамандық таңдаудан қателескен жоқпын, бірақ өзімнің бейімділігіме байланысты екінші мамандықты да қоса алып жүрдім деп айта аламын. А мен қателестім деп айта аламын. Ал Темірлан, менің электрмен қамтамасыздандыру мамандығы, өзім енді шыны керек грант болғаннан кейін ғана түсіндім мамандықты, бірақ мен қазір өз оқу орнына түскенім өкінбейді. Не себепті десеңіздер, ол кезде бізде АЭСқа болдық ол жерде. Сол АЭСқаң қатарына кіру арқылы қазір мен енді басқа жерге де жұмысқа шақырып жатырмын. Тіптен өз мамандығыма, өз салама қатысы жоқ, осыны жастар саясатына да кәдімгідей жұмыс ұсынып жатқан болып жатыр. Бұл әрине өмірлік тәжірибе деп есептеймін. Сосын жаңа айтып жатырсыздар, тағы кімге поддержка бар сіздерге? Мысалы айта кетейік, жақында ғана естігенде шығарсыздар, Надежда Васильевна үй өртенген болатын семей қаласында. Сол кезде бізде мысалы Дамирбек Абайұлы деген кәсіпкер Астана қаласына келіп, біздің шақыртуымызбен Қазақстан студенттер альянсының өз көмегін білдірген болатын. АЭСқ сенің инстаграм парақшасынан қарап көруіңізге болады. Сол сияқты бізге кәсіпкерлер де мысалы қоғамға еңбегі сіңіп жатқан азаматтар мен азаматшалары да қолдарынан келгенше біз өтінген кезде көмектерін береді. Ол жағынан бізде жаңағыдай қиындық туындап жатқан жоқ. Енді айтып жатырмыз ғой, жаңағы мамандық дейміз, айналысып жатқан іс дейміз. Енді соған байланысты сіздерден сұрағым келеді. 10 жылдан кейінгі Аслан, болмаса 10 жылдан кейінгі Темірлан қалай көресіздер? Бұрса стол бұда жүрмін. Әрине қалжын. 10 жылдан кейін мен өз басым жүрек белгілі бір демей қойын. Қоғамға тек қана студенттерге емес, қала халқына, жалпы қазақ жұртына еңбегі сіңген, еңбегін сіңіріп жатқан, сондай азамат ретінде өзімді көремін. Жалпы мен де осы қоғамда жүргеннен кейін, қоғам жағынан, ішкі саясат жағынан, және тәрбие бөлімі студенттермен жұмыс істейтін, студент болмаса да қоғамға жұмыс істейтін, сондай жұмыстан, сондай мекемеден негізгі өзімнің бейімділігіме байланысты сондай жаққа жұмысқа кіргім келеді, бірақ дипломмен жұмыс бұл міндетті түрде болу керек деп ойлаймын. Осы сарында тікелей сұрақ қоя кетейін. Алаш астанасы Семей қаласында қалу ойларыңызда бар ма, жоқ әлде жоғарылап елордаға, болмаса Алматы қаласына кеткіңіз келеді? Осы қызықтыратын сұрақ. Жалпы елордаға әрине бар, себебі біздің Қазақстан студенттер альянсының республикалық штабы елорда қаласында, Нұр Сұлтан қаласында орналасқан, және оны Түстікбаев Ильяс мырза басқарып отыр. Сол кісінің негізгі 3 жылдық алдағы планымды құрған болатынмын. Сол 3 жылдық планда сол Ильяс Түстікбаевтың командасында, және республикалық штабтың командасында жұмыс істегім келеді. Негізгі алдағы мақсатым сондай. Жалпы республикалық штаб деген ол, мысалға біз қазіргі Семей қаласынан Семей қалалық филиалының штабында жүрсек, бізге уже республикалық штаб как үлкен дәреже болып есептеледі, сондықтан сондай жаққа негізі ұмтылып жүрміз. Негізі айтады ғой, елім дейтін ер болмаса ерім дейтін ер болмайды. Енді мен ең алдымен енді жалпы өзімнің мақсатым осы Семейдің көркеюіне, Семейдің ары қарай қарыштап дамуына, облыс орталығына жаңағыдай айналуына шынымды айтсам ең алдымен үлесімді тигізгім келеді. Одан кейін енді ұсыныс түсіп басқа қалалардан жаңағыдай жұмысқа шақырып жатса, неге кетпеске, неге көрмеске, неге өзіңнің жаңағыдай тәжірибең одан әрі шыңдамасқа. Бірақ ең алдымен алда қойған мақсат әрине Семейдің көркеюі, Семейдің өсуі, Семей халқының кішігірім болса да пайдамды тигізу болып табылады. Патриот болған қандай тамаша. Енді қазіргі таңда өздеріңіз белсенді студенттердің қатарына жатасыздар, және де ең бірінші кезекте сіздер ер азаматсыздар, иә, идеалға ұмтыласыздар деп сенемін сіздерді. Енді қазақ ер азаматының 5 критерийін айта аласыз ба? Бойында мынандай мінез табылу керек, осындай қасиеттер болу керек деген сияқты. Нағыз ер азаматтың. Айта берейін, иә. Нағыз ер азаматтың бойында болу қасиет, 5 қасиет. Ең алдымен ол әрине жаңағыдай мінез. Кез келген кезде адамның характер болу керек. Характер болу керек, мінез болу керек ер азаматта. Ер азамат деп жаңағыдай айта алатын мінез болу керек. Екінші әрине отансүйгіштік, мейірбандылық, күш жігер, сонымен қатар адалдық болу керек. Сол осы 5 қасиет ер азаматтың бойында болса, әрине қазақ ер азаматтарының бойында болса, әрине нұр үстіне нұр. Тамаша.
Енді менің қойғым келіп отырған сұрақ сіздердің ұйымдарыңызға қатысты. Енді 2,5 жылда сіздердің өздеріңіз қатысқан осы ұйымдарыңыздың жасап жатқан іс-шаралары қаншама? Біз естіп жатырмыз, қала халықтары біліп жатыр. Сол кездерде болған бір қызықты жағдай, бір күліп еске алатын жағдайларыңыз бар ма? Шындығына келгенде, біз алғаш ұйымның қатарына қосылған кезде тек мастовка ретінде жүреміз. Звондайды, осынша оқу орнынан осынша бала керек, дүк-дүк-дүк шығып барасың, қасыңа балаларыңды ертіп аласың. Сол кезде далада күннің 40 градус аязында мысалы бір көшенің ашылуы болсын, не болмаса бір қандай да бір эстафета болсын, қатысатынбыз. Ол бірақ әрине оған біз өкінбейміз, ол керісінше біздің тәжірибеміздің ұлғаюына септелсе. Менің жалпы ең бір қызықты оқиғалардың бірі бір іс-шара болды. Іс-шарада ана нелер бар ғой, қоршауларды. Қоршауларды апарып тастау керек болды. Әрине бізге тапсырма берілген тапсырма. Одан кейін қолдан не қолғап жоқ, екі бала жүрміз. Примерно шарбақтардың ауырлық бір 20-30 килограмм шығар. Соны бір 50 шарбақты екі бала жүріп әйтеп бітірген болады. Сол менің әлі бір әлі күнге дейін көкейімде сақталып қалған, әлі күнге дейін бір еске алған кезде күлетін оқиғалардың бірі осы болды деп айтсам. Жастарыңыз нешеде болды ол кезде? 17. 17-те бірінші курсқа түскен кезде 17. Жалпы негізі әрбір айыскер осындай этаптан өтеді деп айтсам болады. Себебі қазір біз уже осы айысқаның беделді студенттер болып, үлкен шеңде жүрміз. Мысалға, ал алдымызға енді келген балалар бұндай этаптан әрқайсынан өткен. Біз өткен этаптан олар да өтеді. Себебі олар жалпы басында массовка болып қана жүрсін. Анда бар, мұнда бар, бізге шақырады, ішкі саясат сондайды. Енді бізге ішкі саясат айтып тұрғаннан кейін бізде балалар теориямыз керек. Біз өзімізбен қоса артымыздан бірінші курстар негізі бірінші курстар шақырамыз. Себебі олар көрсін, білсін, ертең ортаға үйренсін деп шақырамыз. Шарбақ көтерді үйренсін. Шарбақ көтерді үйренсін. Жоқ, өзіміз де соны өттік, бірақ олды, ол да болса негізі командамен бірге жүргеннен кейін ол жерде жүр. Қанша ауыр болса да, қанша қиын болса да қызықты болады себебі. Зато елдің көзіне түсіп үйрендік. Шарбақ тасығаннан бір жерің кеміп, бір жерің артып кетпейді әрине. Не болмаса суық тиіп қалмайды, құрсын. Ол ауылда да жаңағыдай өз үйіңде жасап жүрген жұмыстарың. Сен осы сол жұмыстарды массовка ретінде, волонтер ретінде атқарған жұмыстар арқылы сен ең алдымен көзге түсесің. Ал көзге түскеннен кейін сенің де алдыңнан ашылатын мүмкіндіктер саған көп болады. Біз жаңа кез келген жерде командамен бірге жұмысты үйретеміз. Сондықтан ол жерге келгеннен кейін ол жұмыстың ауырлығын түсіндірмейміз. Ол жерде команда духты, команданы бірге ұстауды, бір-біріне қалай көмектесуді үйрету арқылы ол сол жұмысты ол қанша ауыр болса да, қанша қиын болса да білінбей істеп кетеді. Өйткені өзімізге де сөйтіп үйреткен, біз де енді алдағы составқа, алдағы өзіміздің командамызға сөйтіп үйрету арқылы сондай жұмыстарды атқарып жүрміз негізі. Олай болса бір белесті бағындыру үшін шыдам керек дейсіз. Шыдам керек, иә. Енді елбасымыз, өздеріңіз білесіздер, осы жылды жастар жылы деп белгіледі, және де жастар жылы өсе оны келіп қалды мінекей, иә, қадамдап. Енді бұқараның көпшілігі жастарға үкімет қандай пайдасын тигізіп жатқанын білмейді, және де құлағдар емес бұл дүниеден. Сіздерге үкімет тарапынан қандай пайда тиді, қандай көмек көрсетілді? Жалпы 2019 жыл шынымен бір қандай тәжірибе мен білімнің соның бір үйлескен жылы болды десек болады. Өйткені мен өз басым осы жастар саясатында жүрген кезде 2019 жылда шамамен 4 лагер, студенттік лагер, 2 бірдей слетқа бар. Ол жерде жаңағыдай жиналыс, тек қана жиналыс емес ол жерде. Әртүрлі мысалы Бекарыстан Нұрболұлы деген сияқты түрлі тренерлар бізге әртүрлі тақырыпта жаңағыдай өз тәжірибелерімен, өз білімдерімен бөліскен болатын. Сол арқылы ең алдымен өзіме тәжірибе жинадым, білім алдым. Сонымен қатар тағы да басқа түрлі іс-шараларға қатысқан болатынбыз. И одан кейін айта кететін болсақ, жастар жылында енді көп сөйлейді, тек қана массовка ретінде жүрді. Осылай футбол киіп алып акиматтың қатысты іс-шараларына ғана қатысты. Олай емес, жастар жылында керісінше мүмкіндіктер саны көп ашылды. Елбасының жаңағы волонтерларына стипендиясына қосылумен қатар, сонымен қатар жаңағыдай қалай айтсам болады, атамекен сияқты бизнес палаталар білесіздер, иә, соларға инвестиция биыл жастар жылында көбірек бөлінді. Жастардың қатысуын, жастардың құлақ жаңағыдай көбісінің естуіне мүмкіндік берді. Көп жерде жаңағыдай атамекен туралы біз ешкім біле білмейтін, осындай біз білгеннен басқа жастар білмейді. Ал қазір оларға құлақ қағыс, барлығына сол туралы толық ақпараттар беріліп, әрбір оқу орнында. Сол сияқты жаңағыдай шыны керек жастар жылы мүмкіндіктері толы жылы болды. Өз басым жастар жылы деп белгіленгені жаңағыдай
жастарға мүмкіндік бергеніне өте қуаныштымын. Енді бұл жағы түсінікті. Бірақ та елбасының жастарға артқан үмітті сіздер ақтадық деп ойлайсыздар ма? Әрине, әрбір адамда кез келген жаңағы белсенді жаста сомнение болады. Мүмкін осылай дұрыс болмаған шығар, былай істеуім керек еді. Бірақ өз басымызда ондай өкініш болған жоқ. Жастар жылына жақсы жұмыс жасадық деген ойдамын. Мүмкіндіктерді тиімді пайдалана білдік. Енді келесі жылы волонтерлар жылы болып белгіленді біз үшін. Одан да керемет жақсы жаңалық болды деп есептеймін. Бұйыртса. Өйткені жастар жылы, волонтерлар жылы барлығы осы жастарға тікелей бағытталған. Келесі жылы да өте ауқымды жаңағыдай істер атқарып, кішігірім болса да студенттерге, Семей қаласының жастарына пайдалы істеп жатса, ол тіпті керемет, тіпті жақсы іс болар деген ойда. Олай болса қол шапалақтап қоюға болады сіздерге, иә? Керемет. Енді осы жақында келе жатқан мейрам, ауқымды мейрам, жаңа жыл келе жатыр. Сіздерде енді қала студенттеріне қандай іс-шара бар? Не болмаса өздеріңіздің араларыңызда қандай іс-шара өткізу жоспарларыңызда бар? Енді міне жаңа жылға байланысты осы жыл аяғы болғаннан кейін қазір отчет қой білесіздер жан жақта. Бізде өзіміздің ең алдымен жылдық қорытынды жиналысымызды өткізсек па деп ойлап отырмыз. Одан кейін әрбір жаңағыдай штабтарда әрбір оқу орнында жаңа жылды атап өтетін боламыз. Сонымен биылдыққа осы іс шаралардың саны шектеулі. Келесі жылға жаңа қарқын алып, жаңа бастамаларды, жаңа идеяларды планға енгізетін боламыз. Соны барлығы келесі жылы қарап, тамашалап көре аласыздар. Жалпы осы қазақстан студенттер альянсы АСК еркін ұйым болғаннан кейін біз әрдайым әрбір ай или екі ай сайын бүкіл команданы бас қосып отыратын боламыз. Себебі ол бір-біреу, мысалға шәкәрімнің студенттері колледждің студенттерін танымайды, мысалға медакадемияның балаларын танымайды деген сияқты. Болмас үшін әрдайым бірге жинап бірге бас қосып отырамыз. Және осы күні кеше ғана өзіміз бәріміз бас қосқан болатынбыз. Және олармен қайтадан бір араны суытпай жаңа жыл кешінде қайтадан жасаймыз. Ол осы жаңа жыл болмай студенттердің қамын ойлап, студенттердің ең бірінші қаражатын ойлап, осы студенттердің үйіне қайтып кетпес бұрын ұшақта бар студенттермен бір жиналу алдағы планда бар. Ең бірінші қорытынды жиналысымызды өткіземіз. Ол жерде балалардың жеткен жетістіктері, мысалға көрінбей қалған жеткен жетістіктерінің барлығын қарап, барлығына мақтау марапаттау беріп, әрқайсысының үйіне мысалға жақсы көңіл күйде, жақсы настроениеде қайтару үшін қолдан келгенше істеп жатырмыз. Жаңағы айтқан бір жылдық бізге план жасалады. Сол бір жылдық планның осы ақырғы кездерін, ақырғы этаптарын осы үлгеріп қалуға тырысып жатырмыз жалпы. Оларды үйлеріне солай қайтару деп айтып жатырсыз. Жақсы көңіл күйде. Иә. Ал өздеріңіз қайтасыздар ма? Ата-аналарыңызбен қарсы аласыздар ма? Әлде берілген АСК-ның ұйымымен бірге боласыздар ма? Өз басым биылғы жаңа жылды әрине ата-анаммен қарсы аламын. Өйткені ол кісілерді біз сағынып қалған шығар. Осы Семей қаласында бірге тұрсақ та күніге үйде таңертең бір көреді, кешке жатарда бір көреді. Өйткені біздің күн тәртібіміз солай орналасқан. Жан жақты іс шарада жүресің, проекттер жасайсың, уақыт көбінесе бөлінбей жатады отбасыға деген. Сол себепті де биылғы жылда ата анамның қасында, аға жеңгемнің қасында отбасымызбен қарсы алсақ па деген жоспарым бар. Аслан? Менде де жалпы дәл осындай. Себебі ең бірінші ата анамен, үйдегілермен, туған туыстармен қарым қатынасымызды сол жерде жаңа жылды бірге қарсы аламыз. Және ол АСК бізде уже екінші отбасы болып қалыптасқаннан кейін барлығы сол жаңа жыл кезінде үйлеріне тарайды. Одан кейін екінші семестрде, екінші оқу жылында қайтадан келген кезде барлығы сол өсектерді, әңгімелерді, қызықты сәттерді жиналып қайтадан уже қайтадан оқу жылын қайтадан жақсылап бастайтын боламыз. Түр осы жаңа жылға қатысты орта буын өкілдерінің арасында осы жаңа жылға қатысты өте пікірталастар көп болады, өздеріңіз білесіздер, иә. 22 наурыз дейді қазақта. Енді жастардың пікірін білсек. Енді жаңа жыл ол бүкіл әлем тойлап жатқан мереке ғой, шын керек. Оны енді қазақтың жаңа жылы, орыстың жаңа жылы деп бөлуге болмайтын сияқты. Өйткені жаңа жыл ең алдымен ол отбасын қауышуына мүмкіндік береді. Қазақ жаңа жылы ол 22 наурыз ол бүкіл елдің қауышуына мүмкіндік береді. Сол себепті де мен жаңа жыл наурыз бір бөлек, жаңа жыл бір бөлек деп бөліп жармаймыз. Екі мерекені де жоғары деңгейде атап өтеміз отбасымызбен әрине. Мен бөліп жармаймыз. Жарайсыздар. Енді күні кеше тәуелсіздік күні тойланды, 16 желтоқсан. Тәуелсіздік деген ұғымды қалай түсінесіздер жеке басыңыз? Тәуелсіздік деген ұғымды ол белгілі бір мысалға мемлекетімізде ешкімге тәуелді болмай тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатқанымызды солай жалпы
қалай түсіндірсем болады, ол кейбір мемлекеттер бар, сол мемлекетте өмір сүрсе де, олар әрбір іске, әрбір немеге өзінің құқығы жоқ мысалға. Белгілі бір істе емін-еркін істеуге құқығы жоқ. Біздің мемлекетімізде әрине ондай жоқ, сондықтан осындай мемлекетке, тәуелсіз мемлекетте өмір сүрген өте қуаныштымын. Және осы тәуелсіздікке жету үшін қанша құрбандарымыз, қанша қазақтың құрбандары қаза болса да, солардың арқасында жеткенімізге ұмыт болу керекпіз. Және оларды әрдайым еске алып тұру керекпіз. Соның еске алудың арқасында біз келе жатқан үлгі, келе жатқан шәкірттерімізге үлгінегі көрсету арқылы әртүрлі біз өзіміз АСК-ның атынан да іс-шаралар жасап, оны ұмытпас үшін, тәуелсіз мемлекет екенімізді көрсету үшін біз іс-шараларды соған бейімдеп, соған арнап жасау жұмыс негізі. Менің жалпы пікірімше тәуелсіз деген, мысалы жан-жақты қарап отырсаң, жер-жерде соғыс қазір. Бір өзің баласын бір аямайды. Ал тәуелсіздік дегеніміз, мысалы біз өз ойымызды еркін біреуге жеткізе аламыз. Отбасымызбен біргеміз. Еліміздің бір бөлшегіміз. Және де жұмысқа орналасуға өз құқығымыз бар, білім алуға құқығымыз бар, өзіміздің және де ойымызды мемлекетке жеткізуге құқығымыз бар. Мемлекетпен және де үйлесім түрде жұмыс жасап жатырмыз. Соның барлығы ол тәуелсіздіктің жемісі. Тәуелсіздік ол бізге және ата-бабаларымыздың қанымен, аға-апайларымыздың маңдай терімен келген ұлы мәңгі ие құнды дүние. Тәуелсіздігіміз баянды болсын, тәуелсіздігімізді сақтап қалуға жастар біз әрине ұмтылуымыз керек. Қазір енді біліп жатсыз, жер-жерде қазір митингтен митингке басып жатыр. Оның барлығы қате пікір деп есептеймін. Өйткені осы қолымыздағы бар нәрсені қолда бардың алтын қадір жоқ дейді ғой. Біз құндылығын түсінуіміз керек. Біздің бірінші бақытымыз, бірінші құндылығымыз ол тәуелсіздік деп есептеймін. Тамаша, сіздердің ойларыңызбен толықтай келісеміз. Енді біздің тұрақты көрермендерімізге айтатын ыстық лебіз тілектеріңіз болса. Құрметті семейліктер, барша қала тұрғындары, келіп жатқан қонақтар, барлықтарыңызды келе жатқан жаңа жыл мейрамымен, кеше ғана аталып өткен тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Өмірдегі барлық алдыға қойған мақсаттарыңыз тек жемісті болсын. Еліміз жасай берсін. Әрдайым осындай тату-тәтті күнде ғана басымыз қосыла берсін. Отбасыларыңыздың қуанышын, отбасыларының қуанышын, жұмысының жемісін жей беріңіздер. Тек қана бақытты күн кешейік. Еліміздің өркендеп өсуіне, қала тұрғындарының өркендеп өсуіне әрбіріміз жеке-жеке үлес қоссақ, оны бізден артық бақытты адам жоқ деп есептеймін. Соны тілеймін. Жалпы елімізге амандық, жұртымызға тыныштық берсін. Және осы атқан таң Семей арнасынан барша көрермендеріне, қонақтарына алғысымызды білдіре отырып, өзімізде сіздерге бізді шақырғандарыңызға көптен көп алғысымызды білдіреміз. Және осындай келешек жастар жалпы бос уақытын өткізбей, әрдайым қозғалыста, әрдайым іс-шарада болғанын өзім жалпы қалаймын. Және соған өзім балаларды насихат етіп, жалпы өзім активистік өмірге шақырамын. Тамаша, олай болса, құнды алтын уақыттарыңызды бізге бөліп, осылай студиямызға келгендеріңізге алғысымызды айтамыз. Менің ойымша өте бір тамаша сұхбат болған сияқты, иә. Рахмет, осы алдыға қойған мақсаттарыңызға жете беріңіздер, ұйымдарыңыз өркендей берсін, өсе берсін, қатарларыңыз сапалы студенттермен тола берсін дегіміз келеді. Тек қана сәттілік. Олай болса, құрметті телекөрермен, біздің сұхбатымыз осымен тәмам. Келесі ретте қала жаңалықтары. Жаңалықтардан кейін өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Жылдар бұрын бостандыққа, тәуелсіздікке ұмтылған қазақ жастары ұлт жолында ерлікпен қаза тапқан болатын. Олардың бірі Қайрат Рысқұлбеков. Соған орай қаламызда батыр ескерткішіне барып, гүл шоқтарын қойып, кейін жиналғандар 90 оқиғасында қаза тапқан ұлт ұландарын бір минут үнсіздікпен еске алды. Бүгін міне тәуелсіздігімізге 28 жыл толып отыр. Азаттықты аңсаған кешегі бабаларымыздың асыл арманы бүгінгі тәуелсіз ұрпақтың басына бұйырған бақ болып отыр.
Бұл бүгінгі күні міне Қайрат Рысқұлбек ағамыздың ескерткішіне гүл қою рәсімінен бастау алып отыр. Және де қаламыздың өңіріндегі 90-шы аға апкелеріміз де келіп отыр. Бұл бүгінгі ұрпаққа рухты, намысты, үлкен биік өрлікті білдіреді. Жалпы осындай іс-шаралардың басында жастардың табылып жатуы бұл бабаларға өткен тарихқа деген тағзым деп білемін. Ары қарай қазір зиярат басына және тағзым ету шаралары жүргізілетін болады. Жалпы жастарды осындай шараларға қатыстырып отыратын осы әкімшілік ұжымына да мені көптен-көп алғыс білдіргім келеді. 1986 жылы болған көтерілістің батыры Жамбыл облысының Мойынқұм ауданының тумасы Қайрат Рысқұлбековтің еске алу құрметіне облыс басшылығы, ардагерлер, жастар, сондай-ақ қалың жұртшылық өкілдері келді. Жас балалар өзінің ойын білдіріп, осы тәуелсіздікке қарай жол салды да, үлкені қанша балалар оқудан да шықты, жұмыстарынан да айырылды. Сонда осы күнде біз қаралы күн деп есептейміз, үлкені қаншама жастарымыз қыршын кетті. Сонда осы Қайрат марқұмға арнап құран бағыштаймыз қазір. Осы тәуелсіздігіміз тұғырлы бола берсін, жастар көбейе берсін. Шарадан кейін барлық келушілер Қайрат Рысқұлбековтің бейітіне барды. Айдахметбек, Юлия Гусева, ТВК6 телеарнасы. Аяздың ызғарына қарамастан салтанатты шараға жиналған адамдардың қарасы мол болды. Қала басшылығы, зиялы қауым өкілдері және белсенді жастар қаһарманға көше атауын беруді бірден қолдаған. Ет комбинаты алаңында Семей қаласы әкімі Ермак Сәлімов құрметті қонақтармен салтанатты түрде көше тақтасын ашты. Ардақты ағайын, құрметті семейліктер, осындай бір тамаша тарихи сәтте қошемет көрсетіп қойыңыздар. Қадірлі ағайын, бүгін біз тәуелсіздік күні мен ұлы жеңістің 75 жылдығына қарсаңында қазақтың батыр қызы Баян Байқожинаға құрмет көрсетіп, көше атын беру үшін барлығымыз жиналып отырмыз. Ұрпаққа батырды таныту ортақ парыз. Сондықтан мен көше атын өзгерту жұмысын бастаған Түгілжай апайымға, қолда көрсеткен барша азаматтар мен қала тұрғындарына ризашылық білдіріп алғыс айтамын. Мұны ел қорғаған батырды ұлықтаудың жарқын көрінісі деп білемін. Баршаңызға мықты денсаулық, мол бақыт, ұрпақ алғысын тілеймін. Жеріміз аман, отанымыз тыныш, тұғырымыз берік, тәуелсіздігіміз баянды болсын. Абай ауданынан келген құрметті қонақтардың айтуынша, Баян Байқожинаға көше атауының берілуі, Отан соғысындағы жеңістің 75 жылдығы және Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойлары қарсаңында жасалған игі істердің бастауы. Мен Абай елі Арқат ауылының тумасымын. Баян сол біздің Арқаттың қызы болған. Алақандай ауылдан 3 совет одағының, 2 совет одағының батыры ресми түрде Баянды да бүкіл Абай елі халық батыры дейді. Мен өзім соғыс басылған жылы туған адаммын. Сол жас күнімізден берген мектеп оқып, сонда кезден бастап Баянды біз біліп өстік. Баян батыр қыз Шыңғыстаудың баяны деп. Бірақ оның қандай себептер екенін ізденген жоқпыз. Біз жас болдық ол кезде. Енді кейіннен әбден қаншама жылдар өткенде 75 жыл толғалы отыр биыл қаза тапқанына. Ойласақ, енді мынау ауырып Семейге келсем, Семей халқы білмейді ешкім. Абай елі ғана, Абайдан келгендер ғана. Содан кейін енді осы апырай осындай болып кетеме деген бір арман болған. Ол бүгін жүзеге асты деп ойлаймын. Бұл жөнінде мен осы шараға атсалысқан Семейдің әкімі, мәслихат басшылары, депутаттар, зиялы қауымдар бәрі де үлес қосты деп ойлаймыз. Баян Байқожин Абай өңірінің тумасы. Соғыс аяқталуға 12 күн қалғанда Германияда 22 неміс солдатының көзін жойып ерлікпен қаза тапты. Баян Байқожина туралы ақпарат әскери корреспондент Павел Кузнецовтың мақаласының арқасында белгілі болды. Ергет Тілеуқы, Сұңқар Томхам, Юлия Гусева, ТВК6 арнасы. Мінекі қаламызда қандай жағдайлар болып жатқанын білдік. Келесі ретте әрине жұлдыз жорамал Айдары. Енді Ғалымжан, мен сенің өзіңнен сұрағым келіп отыр. Сен жалпы өз басың жұлдыз жорамалға сенесің бе?
Енді позитивті жорамалдар болса неге сенбеске, иә, сол себепті бүгінгі жұлдыз жорамалды көруге бүгін асығып отырмын негізінде. Ал мен болашақты болжағанды, келер күнді айтқанды негізі онша қатты ұната бермеймін. Бірақ кейбір күндер болады, қобалжып, ертең расымен де жолым болар ма екен деген секілді ойлар келеді. Олай болса енді... Иә, қымбатты көрермендер, олай болса жұлдыз жорамалды тамашалайық, қалай болады екен? Назарларыңызға 19 желтоқсан бейсенбі күніне арналған жұлдыз жорамалдың ретін ұсынамыз. Тоқты. Бүгінгі күн қызықты жаңалықтармен өміріңіздің шырайын ашу ықтимал. Белең алатын оқиғалар сіздің бастамаңыз арқылы өрбімек. Қолыңыздан келетін істі жетілдіріп, өміріңізге өзгеріс енгізуге ұмтылыңыз. Жан тербелістерінің әсерімен қайталанбас оқиғалар күтіп тұрғанын естен шығармағаныңыз абзал. Торпақ. Бүгін күн барынша қызықты, әрі сәтті өтпек. Сіз айналаңызда болып жатқан оқиғаларға шын көңілмен, қызығушылық білдіріп, қоғамдық өмірде белсенді болмақсыз. Сіздің айналаңыздағы адамдардың көзайымына айналып, өміріңізге елеулі өзгерістер енгізетін беделді қауыммен танысуыңыз ықтимал. Егіздер. Егіздер бүгін жақсы жағынан көрінеді. Бұл тұрмыстық мәселелерді шешуге қолайлы уақыт. Керекті жұмыспен айналысып, және оған көңіл бөліп, сіз өз беделіңізді арттырасыз. Көптеген жұмысты жасауға мүмкіндігіңіздің барлығын көрсетесіз. Шаян. Бүгін шаяндарға таныстық аясын кеңейтетін және шақырған жерден қалмайтын күн. Бәлкім, сіз қызықты адамдармен танысып, олардың көмегін өз пайдаңызға сұрарсыз. Сіздің кеңесіңіз достарыңызға қажет болуы мүмкін. Арыстан. Туыстарыңыздың ескі суреттерін қалпына келтіріңіз. Бәлкім осы күндері өз жанұяңыз жайлы сіз білмейтін құпиялар ашылар. Күннің екінші жартысында өз жақындарыңыздан жағымсыз хабар естуіңіз мүмкін. Ол хабар сіздің беделіңізге зардабын тигізбейді. Бекеш, бүгін өз сүйіктіңізбен романтикалық кездесуге қиялға берілесіз. Бұл кездесудің бастапқы бөлігінде орын алады. Үйде дау жанжал туы мүмкін. Өзіңізді сабырлыққа шақырып, отбасы мүшелеріңіздің өтінішіне назар аударыңыз. Тараза. Бүгін таразылардың еңбекке құлшынысы артады. Осы уақытта өзіңіздің қаржыға қатысты көзқарасыңызды әбден ойланып, түйінді шешілуіне қиын сұрақтар қойылып тұр. Бірақ оған мойын бұрғаныңыз дұрыс емес. Жақсылап еңбектеніңіз, және ол сізге пайдасын әкеледі. Саршаян. Саршаяндар күннің басынан өздерінің ой өрісін дамытып, сергітіп, өз тірліктерін шешіп қана қоймай, айналасындағы дос жарандарына да кеңесін беріп, көмегін тигізеді. Кешке ұялы телефондарыңызды, ғаламторларыңызды өшіріп, жан рахатына бөленіңіз. Жақсылап демалып, бойыңызды дұрыстап, сергіткеніңіз жөн болар. Мерген. Күннің бірінші жартысында жанұяңыздың әрбір мүшесіне үй шаруасындағы мәселелерге көңіл бөлгеніңіз жөн. Бұрыннан атқарылмай, кейінге шегіріліп келе жатқан жұмыстар жиналып та қалған шығар. Тауешкі. Бүгін бірқатар тауешкілер өздерінің шығармашылық мүмкіндіктерін көрсете біледі. Жұлдыздар сізге спорт жарыстарына, байқауларға және кез келген викториналық ойындарға белсенді қатысуға кеңес береді. Онда сіз өз дарыныңызды, мүмкіндігіңізді көрсете аласыз. Соқығыш. Бүгін үй шаруасын ретке келтіріңіз. Бұрыннан ысырып қойып келе жатқан жұмыстарыңызды жасаңыз. Жанұяңыздың жұмысты тиянақты атқаратындығы қиындықтарды тез шешуге көмектеседі. Сонымен қатар денсаулығыңызды нығайтуға да қолайлы уақыт. Балықтар, бәрінен бұрын сіздерге бүгінгі күн жақсы болады. Сізді достарыңыз бас қосуға шақыруы мүмкін. Ол жерде уақытыңызды, көңіліңізді әрі қызықты өткізесіз. Жаңа адамдармен танысып, ортаңыз кеңейеді. Қымбатты телекөрермен, біздің бағдарламамыз осымен тәмам. Өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Олай болса, күндеріңіз жағымды жаңалықтар мен қуанышты сәттерге толы болсын. Бір сағат уақыттарыңызды бөліп, бізбен бірге болғандарыңызға шын жүректен алғыс айтамыз. Сіздермен болған әріптесім Ғалымжан және де Айбота. Біз сіздерді жақсы көреміз.